Сәлеметсіздер ме! Бүгін сіздерге базардағыдай бөшкеде дайындалатын тұздалған қиярды көрсетемін. 3-4 сағатқа қиярларымызды салқын суға салып қоямыз, жуып, тазалап барлығын. Одан кейін осындай үлкен ыдысымызға барлығын салып, үстінен дайындап алған тұздығымызды құятын боламыз. Яғни 1 литр суға 2 ас қасық. Егер де 10 литр құятын болсаңыздар суда, оған, яғни 20 ас қасық тұз салатын боламыз. Осылай үстін бататындай етіп құямыз. Одан кейін бір аптаға қалдырамыз. Бір аптадан кейін осындай ашу процесі болады. Оның барлығын төгіп тастап, екі қайтара жуып, ары қарай сол ыдысымызға немесе мен сияқты осындай банкілерге салсаңыздар болады. Бұл жолы 1 литрге 1 ас қасық тұзды салып, осылай бататындай етіп құйып, капроновый крышкамен жауып, қараңғы жерде сақтай береміз. Өте дәмді болады. Рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдап.